Атыраудың тарихы 13-ші ғасырдан бастау алуы мүмкін. Тарихшылар Ақтөбе Лайцы атты көне шахар шын мәнде ежелгі Құмкент қаласы деген болжамын бабалар ізімен экспедициясының назарына ұсынды. Оған осы жерден табылған заттар айғақ. Рухани жаңғыру туралы мақаласында елбасы еліміздің киелі жерлердің географиялық жобасын жасау керек деген еді. Экспедиция Атырау өңірінде өткен дәуірден сыр шертетін жерлерді аралап, құнды мәліметтермен танысты. Сапар шеккен керуен сапындағы әріптесім Асқарбек Қазанғап сөз алады. Атыраудың шетіндегі бұл көне шахар 13-ші ғасырда Ұлы Жібек жолы бойында орналасқан қолөнершілердің орталығы болған. Итальяндық саяхатшының картасында Лаэти деген атаумен сақталған. Құпиясы мол қалан сырын ашу үшін алғаш рет 1970-ші жылдары ресейлік археолог Лев Калкин қазба жұмыстарын жүргізді. Мамандар Каспий теңізі деңгейінің көтерілуінен қалашық су астында қалған дейді. Қоныс қалдықтары, құмыра, әйнек, әшекейлер әлі күнге дейін жер бетіне шығып жатыр. Тәуелсіздік алғалы мұнда күрделі зерттеу жүргізілмеген. Археолог Марат Қасеновтың айтуынша, қазба жұмыстарын жандандырса, Ақтөбе Лаэти атылған қалашықтың шын мәнінде ежелгі Құмкент қаласы екенін дәлелдеуге болады дейді. Өріп қаласы жай тек жерге бір айдалаға салынған қала емес, бұл бұрыннан келе жатқан Құмкент. Ақтөбе Лаэти қаласының орнына салынған қала. Егер де сол кезінде бұл қала болмаса, көріктеп басқа жерде салынуы мүмкін, салынбауы да мүмкін еді. Қазақ хандығының алғашқы астанасы болған сарайшықта кешенді зерттеуді және қорғауды қажет етеді. Қаншама ғасырдың сырын бүккен шаһардың бұл күні аумағы тарылып кеткен. 8 ғасырлық тарихы бар сарайшық су астында қалама деген қауіп әлі күнге дейін сейілмей тұр. Өйткені жыл сайын 20-ден асатын жайық шаһарда шетінен шайып жатыр. Тасқынға тосқын қою үшін биыл республикалық бюджеттен арнайы ақша бөлініп, қазір арнайы бөгеттер қойыла бастады. Өзінің қасқа жолын салған Қасым ханның сарайшықта жерленгені рас болғанмен сүйегі әлі күнге дейін табылмады. Көбіне қаржының қолбайлау болуы іске тұсау. Сарайшықта бүгінге дейін зерттелмеген аумақты аршыса, тарихтың жаңа парағы ашылуы мүмкін дейді саяхатшы Сапар Ысқақов. Ол кісінің де денесін ұстауы керек. Ол кісіге де үлкен мавзолей салыну керек. Қаланы барынша қаражат бөліп, үлкен музей істеуге болады. Аспанның астындағы ашық музей. Сол арқылы біз жастарды тәрбиелер едік. Сарайшықтан табылған жәдігерлер таңдай қақтырады. Мәселен, мына құмыраны зейін салып қараса, свастика таңбасын байқауға болады. Ал мына қыш ыдыста Жүсіп Баласағұнның кісі көркі жүз, жүз көркі көз, ауыз көркі тіл деген нақылы жазылған. Кувшин найденов 1909 году. Құмыра 1909 жылы осыдан 100 жыл бұрын табылған. Ең қызығы құмырада Жүсіп Баласағұнның құдаттығу білік поэмасынан үзінділер жазылған. Ол 11-ші ғасырда өмір сүрген шығыс ойшылы. Бабалар ізімен экспедициясы Қазақстандағы сапарын аяқтап енді Ресейге бет алды. Мұнда да қазақ тарихына қатысты ашылмаған сыр көп. Асқарбек Қазанғап, хабар 24, Атырау облысынан.